Алдын сабақта біз сол қолды ойнау қалпына келтіріп үйретсек, бізде бүгін теріп ойнау әдісіне бірнеше жаттығу әртүрлі перебор болады. Сабаққа кіріспес бұрын бірнеше ескерулер бар, соларды біз білуіміз керек. Кеттік. Біріншіден оң қолын дұрыс қойылуы. Негізінде классикалық гитара мектебі бойынша оң қолдың ыңғайы бас саусақ басқа саусақтарға қараған кезде солға тұру керек. Былай қате болып саналады, өткені бізде бірге тұрды басқа саусақтармен. Сосын қатты солға апарсақ та бұл қате. Барлығы шамамен болу керек. Сосын бізде білек гитараның беткі ағашына тиіп тұрмау керек осылай. Мына осындай қалыпта вот қоя саламыз. Сосын қатты көтерсек те бұл қате болып саналады. Сондықтан осы жерде шамамен болу керек. Одан кейін бізде шынтақ. Осы мүше гитараны осы бөліне қоямыз, қатты баспаймыз, жай сүйкеп қоямыз. Былай болса бізде қате болып саналады, былай қате. Осылай қиғашынан тік жату керек. Бізде оң қолда әр саусақтың өз атаулары бар. Ол атаулар бізде қазақша емес, гитара ойнаушыларының арасында жаппай бүкіл әлемге вот атаулары бар. Әр саусақтың ол испан тілінен алынған. Пулгар, индекс, медио, анулар деп аталады. Бізге толық атаулар осындай. Күшті бізге біліп алу керек қысқаша атауларын. Пи, ай, эм, а. Пи, ай, эм, а. Вот. Но төртінші саусақ қолданбайды бізде гитара ойнаған кезде. Қалай қысқаша жаттап алу керек, оны пи ма деп жаттап алу. Вот. Осы бас саусақтан бастап пи ма деп. Пи, ай, эм, а. Жаттығу кезінде бізде аккорд болады, ол аккордтың атауы до, диез, минор жеті. Немесе келесі атауы бізде сиыр шотка М7 деп аталады, ерекше әдемі аккорд. Атау маңызды емес, қалай басылатын қазір өтеміз біз. Вот. Бірінші саусақ 4-ші лат 5-ші струна, 3-ші саусақ 6-ші лат 4-ші струна, 4-ші саусақ 6-ші лат 3-ші струна. Жаттығу кезінде біз осы аккордты екі рет ойнаймыз. Бір, екі, сосын бізде өзгереді. Бірінші саусақ бізде алып тастаймыз, қалған екі саусақ орында қалады. Сосын бірінші саусақ төртінші латқа барады, алтыншы струна. Сол кезде міне бір, екі, үш, төрт, бір, екі, үш, төрт, бірінші саусақ алынады, бір, екі, үш, төрт, сосын бізде алтыншы струна қоямыз. Бір, екі, үш, төрт, тағы да біледі өтем. Бесінші струна пи саусағы, үшінші струна и, екінші струна м, үшінші струна и, бірінші струна а, үшінші и, екінші м, үшінші и. Бес, үш, екі, үш, бір, үш, екі, үш, бес, үш, екі, үш, бір, үш, екі, үш. Басында саусақ атауларымен ыңғайсыз қиын болады, одан кейін үйрен кетесіздер. Сонда бізде осы переборды екі рет ойнаймыз. Сосын тағы бір рет. Соңғы позицияда бізде алтыншы струнадан бастаймыз, қалған астыңғы струналар солай қалады, өзгермейді переборы. Thank you.
5 пен 1 бірге 3 2 3 1 3 2 3 пи мен а бірге I am I A I M I. Сонда бізде басында осыны екірдінеміз. Келесіне көшкен кезде солай қалады. Соңғы позицияда бізде 5-ші струна 6-ға ауысады. Бірінші жаттығу сияқты. Бес пен екі бірге, үш, екі, үш, бес пен бір бірге, үш, екі, үш. Пи мен әм саусағы, и, әм, и, пи мен а бірге, и, әм, и. Так, басында бізде осылай екрет. Сосын келесі позиция солай қалады 5 пен. Соңғы позицияда бас бізге 6-ші струна ауысады.